Сыр өңірінде мәдени нысандардың дені ескірген. Бүгінде ауылдық елді мекендердегі клубтардың 22-сі апатты жағдайда тұр. Өзекті мәселе мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаевтың аймақ жұртшылығымен кездесуінде көтерілді. Өңірде мемлекеттік және жекеменшік әріптестік жобасы аясында көптеген ауылда спорттық нысандар бой көтерді. Соның нәтижесінде бұқаралық спорт қарқынды дамып, өңірде салауатты өмір салтын ұстанғандардың үлесі 30%-ға жетті. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы енді мәдениет ошақтарында жаңғыртып, жаңадан салу облыс үшін өзекті мәселе. Бұл бағытта Дәурен Абаев министрлік тарапынан қолдау көрсетуге әзір екенін жеткізді. Спорт нысандары болсын, мәдениет саласына қатысты нысандар болсын, бірге ұйымдастыратын шаралар болсын, соны бірлесе отырып жүзеге асырамыз. Біз оған дайынбыз.